Ay menin balamız militsiya bolat. Ney militsiya bolmasa da bas prokuror bolat. Aytqanım aytqan. Barlığımızda bala günümüzde akelerimiz nemese atalarımız osılay erkeletken bolar. Däl osı jerdegi prokuror degen kim ol nege jawapty jäne onun tarihi kanday? Endişe sizlerge aytıp berem, kettik. Endişe täwelsizdik alğandan keyin elimizdin prokuraturası kanday reformağa boldı, yağni özgerisler ötti aytıp beretin bolam. Dayın bolsañızdar? 1991 жылдын 6 желтоқсанында Қазақ КСР Жоғары Кеңесінің Қазақ КСР прокуратурасы органдарының бірыңғай жүйесін құру, оның дербестігі мен тәуелсіздігін қамтамасыз ету туралы қаулысымен прокуратура органдарының жүйесі құрылды. Прокуратура Жоғарғы Кеңеске есеп беретін, заңдардың орындалуын жоғарғы қадағалауды жүзеге асыратын орган болды. Түсіндірме айта кетейін, жоғарғы кеңес дегеніміз қазіргіше мәжіліс депутаттары. 1995 жылғы 30 тамызда республикалық референдум қабылданған конституциямызда және президенттің 1995 жылғы Қазақстан Республикасының прокуратурасы туралы заң күші бар жарлығында көрініс тауып бекітілді. Конституцияның 83 бабындағы прокуратура туралы негізге дереже прокуратураның бірыңғай орталықтандырылған дербес жүйе екендігін жариялап берді. Дербес ағайын, естідіңіздер ғой, яғни президенттен басқа ешкімге бағынбайтын статус алды. Сонымен 1995 жылдан бастап тек елбасы Нұрсұлтан Назарбаевқа ғана есеп беріп, республика аумағындағы барлық заңның орындалуын қамтамасыз ететін органға айналды. Тәуелсіз Қазақстанның тұңғыш бас прокуроры Жармахан Тияқбаев. Ай, осыдан кейін қалай прокурор болмайды? Болды, бітті. Өшіріңдер.